Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Ғабиден Мұстафин ауылында су тасқыннан зардап шеккен үйлердің орнына жаңа баспаналар бой көтереді. Бүгін облыс басшылары аталған ауылда болып іргетастың алғашқы кірпішін қалады. Қарағандының халық қалаулылары аукционға қойылатын 25 жер телімінің тізімін мақұлдады. Аймағымыздағы жалпы білім беретін орта мектептер Нұр Отан партиясы филиалының ғимаратында еңбек жәрмеңкесін өткізді. Қарағандыдағы тасқынның зардабы 10 миллиард теңгені қажет етеді. Бұл қомақты сомаға 359 қираған баспана, 5 көпір мен әлеуметтік маңызы бар нысанның жөнделуі керек. Құрылыстың өзі қарқынды басталып та кетті. Бүгін жұмысшылармен бірлесіп облыс әкімі қолына күрек ұстап, алғашқы сүрілген үйдің іргетасын қалады. Іссапар барысында облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев облыс әкіміне жаңадан салынатын тұрғын үйлердің жобасымен таныстырды. Су тасығалы Жабаевтар әулеті осы темір лашықты паналап келеді. Айналасында 5 бөлмелі үйінің үйіндісі ғана жатыр. Шенеуніктер күл талқаны шыққан баспананың орнына бүгін су жаңасының ірге тасын құйды. Отағасы бұрынғысындай болмаса да кез келген апатқа төтеп беретін төрт қабырғасы берік болса деп тілейді. Көмек көп келіп жатыр, көп. Ота ел жұрт ота риза болған. Рахмет күл Қазақстанға. Бір апта бұрын ғана өңірдегі 300 жарамсыз баспананың қатары тағы 59-ға көбейді. Оның 170-ін мамандар дәл қазір сүруге сақадай сай. Ал бюджетпен қайырымдылық қорына түскен қаражатқа телімірген 12 отбасы үйлерінің орнына жаңасын салуға рұқсатта берген. Құрылысшылармен бірлесіп қолына күрек алған облыс басшысы апаттан кейінгі шығынға 10 миллиард теңгенің өзі аздық ететінін айтады. Өйткені тек құрылыстың өзіне 3,5 миллиард теңге қаражат керек, бірақ есеп қисап әлі де жүріп жатыр. Қаражат көп керек болып тұр. 10 миллиардтан астам. Нақты сом емес қой, бірақ сонда да, иә? Жоқ, ол өйткені қазір мысалы кейбір үйлер жаңа айтып едім ғой, не деп. Бүгінгі кеше ол аман сау тұрған сияқты болып тұрғанда, бүгін ол құлап жатыр. Кеше ол ана деге мына аварийныйға жатпайтын еді, бүгін соған жататын болады. Егер құрылыс дәл осы қарқынмен жүрсе, атқамінерлер барлық отбасылар қыркүйектің бірінде ақ өз үйлерінің түтінін түтемек дейді. Тек баспанасы қирағандардың ішінде 23 әулетті айтпағанда, өйткені олар өз уақытында жерін не баспанасын заңдастырмаған. Сондықтан үкіметтің өзі қол ұшын соза алмайды. Енді олардың жыры тек демеушілердің қолдауымен шешілуі мүмкін. Гүлезе Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, арнайы Қазақ Ньюс үшін Қарағанды облысынан. Қарағандының халық қалаулылары аукционға қойылатын 25 жер телімінің тізімін мақұлдады. Олардың көбі тұрғын үй, автогараж бен балабақша құрылысына арналған. Саудаға салынған 20-дан астам жер телімдерінің тізімі белгілі. Бұл учаскелер Қарағандының екі көшесінде орналасқан. Түрлі нысандардың құрылысына арнайы берілген жерлерді иелену үшін кәсіпкерлермен бірге қарапайым тұрғындар да қатыса алады. Аукционға қатысты біздегі барлық ақпарат жария етіледі. Біз үшін ол өте маңызды. Қарағандылықтардың бұл аукционға белсенді түрде қатысып жатқаны бізді қуантады. Ұйымдастырушылар аукцион кәсіпкерлердің де қызығушылығын оятады дейді. Бірақ атқамінерлер дағбыра етіп сатылымға қойған жер телімдеріне тұрғындар наразылық білдіріп отыр дейді. Тіпті халық қалауларына хатта жолдаған халықтың өтінішін қабылдаған депутаттар қазір аукционның өту уақытын белгілеуге кірісті. Мирамгүл Салқымбаева, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Теміртауда шұрық тесік жолдар көлік жүргізушілерінің жүйкесін жұқартқан. Жергілікті халықтың қаладағы ескі бөлігі емес орталықтағы шұңқырлардан мазалар қашыпты. Салықты ел қатарлы төлейміз деген бір топ азамат тіпті әкімшілікке арнайы хат әзірлепті. Есесіне атқамінерлер тас жолдардың жылда ойылатын ауа райының құбылмалығына ысырып отыр. Кеше фураж кетті сол үшін ямалар үшін. Оған кім кінәлі? Государство сол үшін бізге төлемейді ғой налог. Біз каждыйымызды дирать етеді, каждый давай налог төлеміз. Көліктерін ай сайын жөндеп шығынға батқан қала тұрғындары ешқашан Теміртау тегіс жолға жарымағанын айтады. Әсіресе күн жылығанда кішкентай шұңқыр мүжіліп үлкен ойыққа айналады екен. Жылда орталық көшелердегі асфальттағы тесіктер жамалатын да көрінеді, бірақ қыстан шыққан соң жарамсыз болады дейді олар. Асфальт жоқ, асфальт жөндеп жатқанын көрген жоқпын мен. Тесіктер жамалып қалады, келесі жылы ақ кетеді.
Дәл осы Чернышевский көшесінің өзінде асфальттағы шырық тесікті санау мүмкін емес, ал үстісіне өтетін женгіл және қоғамдық көліктерге бұл қолайсыздық туғызады. Айта-айта шаршаған соң қала белсенділері өкпен азын әкімдікке хат арқылы жолдаған. Толыққанды жөндеген бір екі көше бар, оның өзі қазір дұрыс емес. Қарағандинский шоссе көшесінде жүру мүмкін емес. Жаңадан салынған жол, бірақ селкілік доңғалақ емес, төрт бұрыш дөңгелек тәрізді. Ақжағалар биыл бюджеттен бөлінген 100 мыңнан аса қаражат әдеттегідей орталықтағы республика және бейбітшілік даңғылдарына жұмсалады дейді. Олардың жылда өңделетін шенеунік компания асфальтты бір жылға ғана кепілдемемен жасайды деп түсіндірді. Чернышевский көшесіндегі тас жолы 7 жыл бұрын жөнделген арас. Еске кен білеміз. Қазір бюджеттен бөлінген қаржы оған жетпейді. Сондықтан шырықтардың қашан жамалатынын айта алмаймын. Ал басқа дізімде бар тас жолдарға кешеден бастап асфальт төселіп жатыр. Бюджеттен бөлінген қаржыны дізбектеген шенеунік бәрі бақылауда деп сендірді. Бірақ белсенді жүргізушілер олардың сөзіне сене қоймады. Егер жауапты мекемелер серттерінде тұрмаса, санағы жоқ шыңғырларды өздері жамауға бекініп отыр. Лезе Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, Арнай Қазақ Ньюс үшін Теміртау қаласынан. Қарағанды облысты халыққа қызмет көрсету орталығы ардагерлерді құттықтады. Мекеме қызметкерлері тыл және еңбек ардагері Құдайберген Балпықовты елбасының жарлығымен бекітілген жеңістің 70 жылдық мерейтой медалімен облыс әкімі атынан марапаттады. Көпті көрген ақсақал келген қонақтарға қилы тағдырының өнегелі тұстарын әңгімелеп берді. Ұлы жеңістің 70 жылдығына орай медальді табыс етуге рұқсат етіңіз. Құдайберген Балпықов ауыл шаруашылық басқармасында қаржы саласында облыстық мәслихатта есел еңбек еткен, қаржылық тексеріс және есептеу бөлімдерінде қызмет атқарған, еңбек жолында кәсіби шеберлігімен өз ісіне адалдығы үшін талай марапаттарға ие болады. Атаулы марапаттың бәріне тынымсыз еңбектің арқасында қол жеткізеді. Жастарға айтатыным, тек қана адал еңбек ету керек, шаршамау керек, жұмыстан қалмау керек. Мен өзім бір жұмыстан сөйлей бір сағат қалған жоқ шығарым. Соғыс кезінде Құдайберген аға аш жалаң аш жүріп, масақ тереді, өгіз айдап жер жыртады. 8-9 жасында үй ішін асырауға атсалысады. Ардагердің елімізге атқарған қыруар еңбегін ескеріп, халыққа қызмет көрсету орталығының Жанна Дағарова бастаған қызметкерлері ақсақалға ыдыс-аяқ жиһазын табыстады. Нан дегенге тоймайтынбыз, нан жоқ болатын. Бидаймен соғыстан кейін 46-47 жылдары бидаймен ғана күн өлдік. Өмірдегі қиындықтың бәрін болашаққа деген сеніммен, отанға деген сүйіспеншілікпен жеңіп шықтық. Одан басқан ойлаға мұршада болған жоқ дейді қария өзінің өткен күндерін еске алғанда. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбек, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. 9 мамыр жеңіс күніне орай қаламызда бірқатар іс-шаралар өтіп жатыр. Соның бірі ретінде қаламыздың орталығында Ұлы Отан соғысының ардагері Жұмағали Мершеновтің құрметіне мемориалдық тақтаның ашылу рәсімі болып өтті. Тілшіміз толықтырады. Мершенов Жұмағали Дулатұлы Ұлы Отан соғысының ардагері. Бірінші дәрежелі Отан соғысы орденінің екінші және үшінші дәрежелі даңқ орденінің кавалері. Қарағанды облысының сот төрағасы. 1941 мен 1945 жылдар аралығында кеңес әскерінде қызмет еткен. Гвардияның 6-шы батареяның командирі, атағы кіші сержант болған. Ұлы жеңістің 70 жылдығына орайластырып, Жұмағали Мершеновтың балалары мен немерелері ардагердің құрметіне Бұхар Жырау көшесінде мемориалды тақта орнатты. Салтанатты шараға қала әкімшілігі, прокуратура мен ішкі істер органдарының қызметкерлері келіп қатысты. Очень знаково. Это человек легендарная личность, который всю свою сознательную жизнь посвятил системе правоохранительных органов. И в рамках патриотического воспитания молодежи, то, что мы открываем вот эту мемориальную доску, это будет на долгие годы память о данном человеке. В преддверии 9 мая хочется всех ветеранов поздравить с этим великим днем. Всех тружеников тыла, всех жителей города, чтобы всегда царил мир, благополучие в нашем общем доме Республики Казахстан. Мемориалдық тақта орнатылған үйде соғыс батыры балалары және жарымен бірге 15 жыл бойы тұрған. Қазір Мершеновтердің қара шаңырағы кенже ұлы Болатқа мұралыққа қалды. Еске қалдыратын ескерткіш осы, соған бәрін ойлап осы тасты ашатын болды. Қарағанды әкіматына көп-көп рахмет,
прокуратурын адамдарына, облыс соттун адамдарына бәріне рахмет, бұдан бәрі бізді қолдады. Соғыс кезінде өзін қайсарлығымен, тәртіптік жауапкершілігімен және зеңбіректің бастамашы командир ретінде көзге түскен ардагер жадымызда мәңгілікке сақталады дейді әріптестері. Ол өмір бойы халқымен отанына қызмет етті. Ажар Молдашева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қараған телеарнасы. Ел ерлерін ұмытпайды. Ішкі істер басқармасының қызметкерлері жеңістің 70 жылдық мерейтойына орай салтанатта жиын өткізді. Құқық қорғаушылар соғыс ардагерлеріне арнап мерекелік концерт дайындап, майдангерлерді марапаттады. Қылмыспен күрес жолында қаза болғандарға арналған құлыптасыққа гүл шоқтарын қойған соғыс ардагерлері мен тәртіп сақшылары әріптестерін үнсіздікпен еске алды. Осылайша жиналғандар отан үшін майданда жан берген батырлар мен бейбіт күнде ел тыныштығы жолында қазаға шыққандардың рухына тағзым етті. Салтанатты ашып берген облыстық ішкі істер департаментінің бастығы Мергенбай Жаппаров қонақтарды мерекемен құттықтап, департаменттің үздік қызметкерлерін марапаттады. Еңбегі еленгендердің бірі Ермек Тілеубергенов болды. 15 жыл бойы ішкі істер бөлімінде қызмет атқарған ол бұл күні екінші дәрежелі төсбелгі иеленді. Жалпы қоғам тәртіп сақтаудағы жақынысымен күресудегі жалпы серпін береді, мықты серпін береді деп ойлаймын. Жұмысқа деген беделдерін артуға бәріне марапат адамдар қашанда көтереді ғой, мәртебесін көтереді қызметкерлер. Құқық қорғаушылар ардагерлерге арнап мерекелік бағдарлама дайындапты. 70 жыл бұрын майдан даласында жеңіске бастаған әндер шырқалып, би биленді. Тәртіп сақшылары қонақтарға арнап 1945 жылғы қызыл алаңда өткен әскери шеруді сахналады. Сталин, Берия, Жуков сынды тұлғалар мен жеңімпаз жауынгерлерді сомдап, сол бір тарихи сәтті көпшіліктің көз алдына әкелді. Вот те, кто форсировал Днепр и Одер, кто брал снежные Карпатские перевалы. Бұл енді жеке құрамның өзінің күші. Алда да біз бұл ардагерлерді ұмытпаймыз, басымызды иеміз. Сондықтан осындай өздеріңіз көріп отырғандай осындай көрініс жасадық және. Ардагерлерді ұлықтау шарасы сарбаз асханасында жалғасты. Ішкі істер департаментінің қызметкерлері майдангерлерге арнап дастархан жайып, әскери тамақтан дәм ауыз тигізді. Алмас Мұсабеков, Айдын Жақан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Біз жеңістің ұрпағымыз. Қаламыздағы нөмірі 93-ші гимназияда осы атаумен хор топтарының байқауы өтті. Жарысқа қатысушылар соғыс жылдарындағы әндерді шырқап, ерлікке бастаған рухты туындыларға жаңа өмір сыйлады. Хор байқауына гимназияның 1-3 сынып аралығындағы оқушыларынан жасақталған 15 топ қатысты. Олар майдан даласында шырқалған соғыс, ерлік тақырыбындағы әндерді шырқады. Аталмыш байқау білім ошағында өтіп жатқан патриоттық айлық аясында ұйымдастырылған көрінеді. Мектеп мұғалімдері осы арқылы жас ұрпаққа ұлы жеңістің маңыздылығын түсіндіріп, батырларымыздың ерлік істерін насихаттауды көздеп отыр. Бүгінгі ән байқауына сарбаздар әнін ұзақ уақыт дайындалдық. Сонда бүгінгі сайыста біз жеңіп шығамыз деп үміттенемін. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Аймағымыздағы жалпы білім беретін орта мектептер Нұр Отан партиясы филиалының ғимаратында еңбек жәрмеңкесін өткізді. Жәрмеңкеге педагогикалық колледждердің студенттері қатысты. Шара аясында колледж түлектері өзіне лайықты жұмыс орнын тапса, өңірдегі мектептер кәсіби жас мамандармен толықпақ. Бір топ болашақ педагогтар әртүрлі мектептер ұсынған жұмыс орындарымен танысып, өздерінің түйіндемелерін ұсынды. Білім ордасы келетін жас мамандарға жұмыс орнын сақтау үшін колледж түлектері келісім шартқа отыру тиіс. Гуманитарлық колледждің студенті Жауқаз Манапова ағылшын тілі мамандығын бітірмек. Ол оқуын аяқтаған соң жұмысқа тұруға мүмкіндік туады, әрі мол тәжірибе жинамақ. Жас мамандарға елді мекендерге барлық жағдай жасалып жатыр. Онда неге сонда тұрып жұмыс істемеске, ал болашағымызды уақыт көрсетеді. Еңбек жәрмеңкесі жылда өткізіліп тұрады. Бұл шараға қала аудандардан 10 мектеп қатысты. Мектептердегі педагог кадрлардың жетіспеушілігі осындай келісім шарт арқылы толықтырылмақ. Ал егер жастар ауылға баратын болса, бір жолғы көтерме қаржы да төленеді. Пайызсыз несиеге үй де ала алады. 25% надбавки. Ауылдық жерде еңбек еткендерге жалақысына 25% қосылады. Кейбір ауылдарда ретіне қарай мал ұстауға, жеңілдікпен көмір алу сияқты шаралар қарастырылған. Әзірге жіберген мамандар кейін қайтып жатқан жоқ.
ауылдық жерде қажетті мамандар тартуға тиісті жеңілдіктерде жасалған. Әрине, өзіндік ерекшеліктерде бар. Жастар келісім шартпен белгіленген мерзім бойынша еңбек ету тиіс. Ал егер уақытынан бұрын жұмыстан кететін болса, онда алған ақшасын қайтарып береді. Жаңабек Наров, Жаслан Ақлыбек, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Біз Қазақстан туристері. Облысымызда спорттық туризмнен 6-мен 60 жас аралығын қамтыған біріншілік болып өтті. Женістің 70 жылдығына орай ұйымдастырылған чемпионатқа Шахтинск, Теміртау, Қарағанды қаласының спортшылары атсалысты. Жасөспірімдер мен жастар және аға буын өкілдері арасында өткен қызу жарысқа 14 команда қатысуға ниет білдірді. Дәстүрге айналған облыстық біріншілікте 100-ге тарта спортшы бас қосып, 5 кезең бойынша бақтарын сынады. Шараны ұлы жеңістің 70 жылдығына орайластырған ұйымдастырушылар оларға сәттілік тілеп, жарыста жүйріктен жүйрік озарына сенім білдірді. Я рад, что нас не подвела погода, и хотелось бы пожелать всем присутствующим, то есть нашим спортсменам, нашим судьям успешной работы, пусть победит сильнейший. Жарыстың салтанатты түрде ашылуынан соң командалар сайыстың алғашқы кезеңіне кірісті. Жорықтың шарты бойынша спортшылар 3,5 сағат ішінде 7,5 шаршы метрді жүріп өтуі тиіс. Бұл жорыққа жас салғамай үлкен кіші түгел қатысуға болады. Жан жақты суретке түсіріп, таза ауа мен табиғатты тамашалауға да мүмкіндік жасалған. Әрине, бәрі қатысушылардың өз еркінде. Чемпионаттың әр кезеңін спортшылар өз еркімен таңдады. Мәселен, кейбірі арқан жіппен жүріп жарысса, басқасы жартасқа өрмелеуді жөн көрді. Баспалдақпен жоғары көтеріліп, жылдамдыққа жүгіріп сынға түсті. Ахниет Балтанова, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.